қаласы Бейнесөл облысында салынып жатқан үй құрылысынан жарылыс орын алды. Салдарынан екі адам жарақат алған. 1975 және 1999 жылы туған екі азамат басын алған жарақаттан және денесінде күйікке байланысты аудандық ауруханаға жеткізілді. 20 жасар жігіттің денесінің 78% күйік шалған. Оны облыстық ауруханаға жеткізуге шешім қабылданды. Куәгерлердің айтуынша, оқиға таңертең сағат 9:00 шамасында орын алған. Газдан болған апаттан үйдің 300 шаршы метрі зақымданған. Алматыда екі үй отқа оранды. Төтенше жағдайлар жөніндегі қызмет мамандарының мәлімдеуінше, отқа ораған екі үйдің 400 шаршы метрі өртеніп кеткен. Оқиға орнында төтенше жағдайлар қызметінің 44 маманы мен 18 техникасы, сондай-ақ Алмалы аудандық полициясының 13 өрт сөндірушісі мен 4 техникасы жұмылдырылды. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Оқиғаның шығу себебі тексерілуде. Атырауда жыл басынан бері қоғамдық көлік жүргізушілері 243 рет жол ережесін бұзыпты. Автобустардың кесірінен 9 айда 3 адам қаза тауып, 16-сы дене жарақаттарын алған. Полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметіне сүйенсек, автобус жүргізушілері өздеріне арналған жол жолағынан шығып кетіп, апаттық жағдай туғызады және аялдамаға тоқтау ережесін сақтамайды екен. Сондай-ақ қоғамдық тасымал көліктерінің өзара жарыста жол апатына себепкер болады, дейді мамандар.